Өңірде парламент мәжілісі депутаттығына үміткерлердің саны біреуге қысқарды. Бүгін халық қалаулысы атануға өз-өзін ұсынған Мереке Мұхамедияров өз кандидатурасынан бас тартты. Бұл туралы ол журналистерге берген сұхбатында айтты. Ойлана келе, мен мынандай шешім қабылдадым. Мен өзімнің парламент мәжілісі депутаттығына кандидатурамды Еркебұлан Нұрмағамбетұлы Мамбетовтың пайдасына алып тастаймын. Еркебұлан Нұрмағамбет Ұлы облыстың озық шаруашылықтарын бірін басқарып отыр. 30 жылдан астам ауыл шаруашылығына жұмыс істейді, ауылда тұрады. Мына өңіріміздің дамуына инвестиция салып келеді.